Cuma. Осыны сұрайды. Не болады енді бұл деп? Біз мұсылманбыз. Бұл нәрсе дінде жоқ. Дінде анаңа, әйеліңе, қызыңа, қарындасыңа, әпкеңе, қандай туысқан мұсылман әйелдер болсын, басқа туысқан емес мұсылман әйелдер болсын, сен жыл 12 ай, 366 немесе 365 күн, немесе хижримен санасақ 355-356 күн сен оларды құрметтеуің саған міндет. Европа шығарды да бұны. Европа қатындарға бір тиын мән бермейтін олар. Сөйтті де анау көтеріліс қылып жүріп олар не істеді? Bir günde aldı, zorla bir günde aldı. Anana, karındasına, әйеліңе, туысқан әйел кісілерге құрмет қылуды сен Европадан үйренесің бар. Дінсіздерден үйренесің бар. Сен жыл 12 ай құрмет қылу керексің сен. Неге сен тура сол бастаушысы да қиын да бұның, тарихы қиын болып тұр да бұның. Bir sol 8 martқа тақалып қалма. Жыл 12 ай сен құрмет қыл. Теңдік әпердік деп қояды. Европа әйелдерге теңдік әпердік деп қояды. Әперген теңдігі сол ма? Әуреттері ашық қой, бытшысы, зат сияқты қой олар Европада. Bir матаны өткізу үшін соны жаңағыдай подиумға шығарады олар. Реклама жасайды ана киімді. Жаңағы модель дегенді. Сол ма сен әйелге теңдік әперген сауда, капитализм деген нәрсе бұл адамды пайдалану. Анау жоғарыда Европада отырып алған небір миллиардерлер соларды пайдаланып тұрып өздеріне не табады? Пайда табады, ақша табады. Заводтары бар, киім заводтары, соны шығарып анан әуретін ашып тұрып реклама жасайды. Машина сатса да соны әйелді қасына қойып тұрып реклама жасайды. Холодильник сатса да соны әйелді қасына қойып тұрып реклама жасайды. Исламда әйелдің орны ондай емес. Исламда әрбір еркекке сен әйеліңнің әуретін жабу саған міндет. Гүл әпер, сыйлық жаса, жыл 12 ай жаса, 8 мартқа тақалып қалма. Бұл дінде жоқ. Bir, екінші бұл біздің ұлттық та мейрам емес, біліп қойыңыздар, ұлттық та. Өйткені қазақ ұлтының тарихында келіп жатқан нәрсе емес бұл. Қазақ ұлтының тарихында әке-шеше аналарын бәрін құрмет қылған. Бұл өткен ғасырда келді ғой, дұрыс па? Ұлттық емес қой. Дін неде емес, ұлттық та емес. Тағы бұл күні өзіне қатысы болмаған бір қызға подарка беріп өйтпейді, құлағынан теуіп жүріп, етегін ашып быт-шыт кетеді жігіттер. Кән сен құрмет қылатын болсаң. Сыйлықпен не алдап оның абыройын төгіп кеттіңіз. Құрмет қылатын болсаң, 8 мартта оларға құрмет қылу үшін тойлайтын болсаң. Тойлаған сол ма? 87 тастанды балалар үйі шығады. Неден шығады? Осыдан шығады. Кеше 14 февральда да осындай мәселелер болған. Неше түрлі зина ойнастық. Соны білейік, бізге Европа әйелдерімізге құрмет көрсетуді үйретпей қойсын. Олар әйелдерге мән бергендігі сол-ақ бір-ақ күн. Ал бізде жыл 12 ай. Мәдениет, тәрбиеде олар бізге үлгі болмай қойсын. Осыны дұрыстап түсініп алайық. Құрметті жамағат, науқас болып қалған